Қайырлы күн, құрметті көрермен. Эфирде сырласайық бағдарламасы, аяулы қыздарыңыз Арайлым Жолдасбаймен. Бүгінгі бағдарлама тақырыбы ұзатылатын қызға насихат деп аталады. Тақырыптың тігісін жатқызып беретін Алтын Арқау қоғамдық бірлестігінің төрайымы, Қазақстан Республикасы білім беру ісінің үздігі Ғалия Қайдауылы қызы және Қазақстан жазушылар одағының мүшесі белгілі публицист Нұрлытай Үркімбай апай. Қош келдіңіздер. Рахмет. Қазақта қыздың орны ерекше. Дүние есігін ашқан сәттен бастап оның тұлғасына, тәрбиесіне мән берген. Қызды алтынның сынығында етіп өсірген ата салтымыз кенжелеп қалған жоқ па? Қара көздерімізге қалай көңіл бөліп жүрміз? Қызды қиясына қондырғанға дейін оларға не үйретуіміз керек еді? Аяулыларымызды аялап, болашақ өміріне баптай алып жүрміз бе? Осы сұрақты өздеріңізге қойғым келеді. Сізден бастасақ, апа. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Енді бұл жалпы бір ғана біздің ұлтымыз емес, адамзат баласы үшін ең бір мәңгілік тақырып деп айтуға болады. Өйткені қыз жай ғана бір перзент емес, ол дүниенің бастауы деп айтуға болады. Аналық бастау. Ал енді қазір мынау қыз баланы үйден ұзату дедіңдер ғой жаңағы. Иә, ұлын ұяға, қызын қияға дегеннен алып отырмыз ғой. Ал енді бұл үлкен жауапкершілік біріншіден. Екіншіден үлкен мынау психологиялық, тәни, рухани үлкен бір кезең және адамның өміріндегі бір адамға бір сабақ болатын, ар қарай бүкіл ғұмырының бастауы болатын өзекті дүние. Сондықтан жай ғана келін болу деген, қыз баланың ұзатылуы деген бір үйден шығып екінші үйге кіре салу емес. Ол үлкен аманат арқалайды. Атаңа лағынет тегізбе, атаңа тіл тегізбе дейді. Сөз келтірмей артына. Иә, артына сөз келтірген қыз ол енді бір рулы елді жерге қаратумен бірдей. Сондықтан шіркінай, мінекей қыз өсірсең осылай өсір дейтіндей таңғалдыруға ғана емес, тамсандыруға және артында өнеге үлгі болуға мұрындық болу керек. Енді дәл қазір мысалы кезеңменен айтатын болсақ, қазіргі кезең осы құндылықтардың біразынан біз айырлыңқырап бара жатырмыз. Енді біраз жола айырылып қалмай тұрғанда алдартымызды байыптауымыз керек. Нұрлытай апаның да пікірін сұрап кетейік осы тұста. Біздің алғашқы сұрағымыз жалпы қыз баланың дүниеге келгеннен бастап оның тәрбиесі, қалай оның балалық дәуреніне мән берген, сол туралы айтып кетсеңіз. Жақсы. Барлық мақтау бүкіл әлемдердің Раббы сізбен бізді жоқтан бар етіп жаратқан. Ұл мен қызды қалай тәрбиелеп, жеке отау етіп қою керектігіне мегзеген бір Аллаға болсын. Армысыздар, ардақты бауырлар. Жалпы біздің қазақ халқының мақал мәтелдерінің бәрі тұнған даналық. Оның ең басты себебі арасында да жаңағы жаратушының ұсынған бүкіл ережелерін біздің ата-бабаларымыз берік ұстанған. Сондықтан да әрбір мақалын қойып қойсаңыз бір-бір тақырып болып шыға келеді. Әсіресе осы балата тәрбиесінде қыздың тәрбиесіне арналған мақалдар өте көп. Соның біріншісін айтсақ. Қызға 40 үйден, ұлға 30 үйден тыю, қала берсе есіктегі күннен тыю дейді. Былай ойлап қарасаңыз логикалық жағынан, неге ұлға 30 үйден болады, а қызға 40 үйден болады деп сұрақ қойуға болады? Соны қарап отырсаңыз, бірақ та келесі мақалында жауап береді. Себебі қыздың жолы жіңішке дейді қазақ. Ары қарай ойланасыз, а неге жіңішке? Біріншіден қыз баласы өзі жаңа Ғалия бауырымыз айтып өткендей өте нәзік, табиғаты жұмсақ. Ол біреуге жаңағы арқа сүйеп, әкесі, ағасы тұрмысқа шыққаннан кейін жары, қайнатасына арқа сүйеп, сүйтіп қана гүлденетін, көркейетін жаратылыста өзі. Сондықтан да ол жолы жіңішке.
Сондықтан да оның өміріне, мысалы, ол баланың өмірінде сәл сызат түссе, ол сызат тез жазылып, ары қарай шапқылап шауып кетуі мүмкін. Сондықтан оған 30 үй қарап қойса жетеді. Ал енді қыз баласының өміріне бір сызат түссе, оның жазылуы қайтып орнына келуіне біраз күш керек, уақыт керек. Сондықтан да 40 үйден тыю деп айтқан. Тағы да бір мақалан қарап отырсаңыз, қыз дейді, өрсін, ол қонысын дейді. Арасында адам қонысын болғаны қандай жақсы, бірақ бір қоныстан шықпай отыра берсең жалғасын ғой. Қанды, сол кезде өрсіңе шығып, қарап, елмен жұртпен араласу қандай керемет. Осылай қарап отырсаңыз, әр бір біздің ата-бабаларымыздың мақал мәтелдерінен тәрбиенің бүкіл программасы алдыңызға кәдімгі жайып салғандай болады да. Жалпы осы қыз баланың балалық дәурені қалай өткен? Тұлымшағы желбіреп, жаңағы қуыршақ ойнап қыз бала, қуыршақ ойнап жүрген қыз бала, жаңағы құлағына сырға салып, сырғалым атанып, қыз санатына өтеді, иә. Ол қай кезден бастап қазан ошаққа араласып, үйдің тірлігіне икемділігін, жаңағы икемділігіне баулайды қыз бала? Арайлым, мұны бұл сұрағыңызға жауап беру үшін әрбір кезеңнің өзінің бір ерекшеліктері болады. Мысалы, біз Ғалекең екеуміздің жүріп өткен өміріміз қарасаңыз, біздер кеңес үкіметіне дейін медреселерде білім алған әжелердің, аталардың тәрбиесін көріп өстік. Сол кісілер не айтса, соны орындап өстік, иә. Ол кісілер бізді тәрбиелеп отырып, ауызша әңгіме айтып отыратын. Өздері қалай тәрбиеленген деген. Сонда сол кісілердің алған тәрбиесімен советтік біздің тәрбиемізде сәл айырмашылық болды. Енді бізбен қарағанда қазіргі, дәл қазіргі қыздардың, мынау кибер өмірге кіріп кеткен қоғамдағы қыздардың психологиясы кішкене айырмашылық бар. Дегенмен бәрімізді бір ұстын сияқты ұстап тұрған дүние бұл қыз бала тәрбиесіндегі ата-бабаларымыздан келе жатқан бір қайтпас, жаңағы ескірмес ережелер. Біз бүгін Ғалекең екеуміз соны айтуға келдік та осы жерге. Егінде осы тұрғыда келетін болсақ, біздің әжелеріміз не айтушы еді, және біз оқсілерден не көрдік? Оқсілер, негізі, біз апыл-тапыл басып бір 5-6-ға келгеннен бастап, біз өзімізден кейінгі сіңілімізге, інімізге қамқорымыз, соны бағысамыз әжемізге, шешемізге. Сонан кейін сол кезде қолымыздан тек дастархан үстіндегі кесе, ыдыс кеселерді жинау келе ма, соны жинаймыз. Тағы бір 2 жылда оны сындырмай жуу қолымыздан келе ма, жуғызады. Тағы бір арада 3-4 жыл өткенде бізге нан илетеді. Сонымен 10-12 жасымызда менің ұстаздарым бір үйді ұстап тұрдық. Тек мысалы сиыр сауа алмайтынбыз, енді сиыр теуіп жүреді дегендей. Қалғанның бәрін ұстайды. Ал қазір енді кейде 20-25 жастағы қыздар, мен әлі жаспын, мен әлі алдым, өмірім алда деп біраз нәрсені үйренбеуі мүмкін. Жаңа Ғалияның айтып отырғаны сол, жаңағы біраз уақытта кеш болып қалмаса екен деп отырғаны. Осы тұрғыдан келгенде біз, мен мысалы өзім бүгінгі күнді кім деп осы айта алады, көз көріп отыр. Біз енді Ғалекең екеуміздің айырмашылығымыз ана әжелеріміз көргеніміз. Енді мен сол әжелердің айтқан әңгімесін айтайын да, кеңес үкіметіне дейін қалай болған еді. 13-те ұл отау үйесі дейді қазақ. Керемет мақал. Содан мен енді, мен де бұл кісіде негізі біз қалам иелеріміз, сол қызмет бабында республиканың түкпір-түкпіріндегі әжелермен сөйлесу мүмкіндігі ие болдық та. Сонымен әр қашан осы сұрақ қоятын, әр бұрышына. Мен өзім оңтүстікте өстім. Сол тура енді солтүстікке командировкаға барып әжеден сұрасам, тура сол әңгімені айтады ғой, мына көшпенді болғанның кереметі халқымыздың. Бізде мынандай асып баратқан айырмашылықтар онша болмайтын біздің неде. Отырықшы болсақ көп болар еді. Сонда сұрайым да, 13-тегі ұл немесе қыз отау иесі деп неге айтылған деп. Сөйтсе айтады, бұл өзі ата боларымыз былай істейтін бізді дейді. Бел құда, тура қыз тәрбиесіне нағыз. Бесік құда, сонан кейін жүрек елі құда деп үшке бөлінеді екен да. Бел құда деген бала әлі іште жатқанда, қыз ұл іште жатқанда әкелері құдалында болады. Сенен ұл туса, менен қыз туса құда боламыз деп. Енді бесікте жатқан кездерімде енді айқын ғой, мынаның қыз екені, ананың ұлы екені. Құда болайық дейді. Бұл енді бесік құда. Содан бұлардың құлағына кішкентайдан құяды. Білдіңіз ба? Сен ана үйге айттырылғансың. Соған сен бейімделуің керек деген сияқты. Ал жалпы 17, 16, 17 жасында ұзататын болған, сол кезде жаңағы, ол кезде де тез сіңісіп кетеді.
Мына өз үйінде де әлгі өзің айтқандай сырға тағатынға дейін қалай өсті деген. Сырға тағуға келетінге дейін ол кісі ана үлкен кісілер құлағына құйып қояды екен. Саған сырға салады келіп. Білдіңіз бе? Сен содан кейін сол үйдің болашақ келіні боласың. Ұзатуды кейін жасаймыз. Сен сол кісілерді бүкіл несін сыйлап тұр. Бізді сыйлағаннан да бетер сыйла. Себебі сен ана және діни білім береді ғой. Әр ауылда ол кезде көшпелі медреселер болған. Байлар молда шақырып киіз үй тігіп, қыстау болса бір бөлмесін босатып дейді, медресе ашады дейді. Және ол жерде байдың баласы оқу шарт емес дейді. Сол ауылға қарасты бүкіл кедей, кепшігі жаңағы бәрінің баласы оқиды дейді. Қызы баласы бәрі. Біріншіден үйрететіні. Сен барған жеріңде күйеуіңнің көңілінен шықсаң, жәннатқа апаратын сенің жолың. Ал енді күйеуіңнің жәннатқа апаратын жолы оның анасының қолында. Демек сен екінші орында соны енеңнің көңілінен шығу керек дейді. Білдіңіз бе? Осылай-осылай кете береді екен. Бұл сұрақты тағы да алдағы уақытта қозғайтын боламыз, апа. Жалпы айтады ғой, қазақта текті жерден қыз ал деп ұлдарына айтып жатады. Ал осы қыздарына күйеу таңдайтын кезде сол күйеу баланың тегіне мән беріп, зерттеп, сұрастыру бар ма негізі? Әлбетте. Тектіден текті туар жарқылдаған, тексізден тексіз туар арпылдаған дейді. Негізінде тек деген ол қанмен берілетұғын, ата-бабадан келе жатқан, бірден бірге өнеге болып, өсиет болып сақталған дүниені біз тек дейміз. Сондықтан не дейді, текті жерден қыз алу деген, текті жерге ұл күйеу бала таңдау деген, ол деген үлкен үрдіс. Мынау жарайды, балалар өзі танысыпты, өзі тауыпты деген ол кейін шыққан дүниеде, сол енді ол да бір енді жаратқанның бұйрығы болар деп ойлаймын. Дей тұрған менде, мынау не болғанда да тегіне қарап таңдау керек. Өйткені ет жақсысы қартады, бір тегіне тартады дейді. Тегіне тартпайтұғын тума жоқ. Сондықтан бұл үлкен бір дүние, бұл жерде ағайындарының ақылдасуы, бұл жерде барыс келісі, алыс берісі. Қазір енді жаңағы өзім білермендікпенен шетке де кетіп атыр, шеттен де алып атыр деген сияқты. Оның ар жағында не бар, не жоқ, оның тіпті қанында не бар, мұның психологиясында қандай ауытқы өзгерістер болуы мүмкін, олардың біреуіне де қарамаймыз да. Содан кейін ертең ғана туылған бала бір жерден бір шие шығатын болса, мынаны сен таптың ба, мен таптың ба деп қайран қалып таң қалсамыз. Бұл текті сақтау деген, тегіне қарау деген, ол ары қарай ұрпақты жалғастырудың үлкен бір негізі, былайынша айтқанда фундаменті деп айтуға болады. Вот сонда ғана сен жаңағы теңін тапса тегін бер дейді ғой. Теңін тапса тегін бер деген осыған келеді. Ол әшейін көшеден кездесіпті, әйтеуір таба қойыпты, бере қой деген емес. Тең деген мынау аталастары, олардың бабалары, олардың үрім бұтағы деген сияқты. Бұл үлкен дүние. Түсінікті. Нұрлытай апа, бағана айттыңыз ғой, әжелеріңізден естіген атастыру жайлы, иә, балаларды екі жасты қосу жайлы. Бірақ қазіргі заманмен сөйлесек, қыз балаға күйеу қарастыруда дейміз бар. Күйеу баланың қандай мінезіне, қандай қасиеттеріне мән берген дұрыс негізі? Арайлым, бұл тұрғыда біз ең әуелі адамзаттың асылы пайғамбарымыз, оған Алланың игілігімен сәлем болсын, айтқан кеңесіне құлақ асамыз әрине бірінші кезекте. Ол кісі айтқан, болашақ жары күйеу бола таңдағанда бірінші оның иманына қара, Алладан безген адам болмасын, яғни екінші оның мінезіне қара дейді. Егер осы екеу дұрыс болса, қалғаны мысалы тегі, оның байлығы өзі Алла береді дейді. Алла қиын. Егер сен Алла ризасы үшін оның иманына қарасаң дейді, қалғаны Алла өзі келістіріп қояды дейді. Ыңғайына келтіріп қояды дейді. Сондықтан яғни бірінші біз осы шариғи тұрғыдан қарауымыз керек. Содан кейін ұлттық өзіміздің дәстүрімізге қарағанда біздің бабаларымыз бәрі осы айтылған хадисті ұстанған ғой. Сондықтан да былай деп айтқан. Шешесіне қарап қызын ал, аяғына қарап
асын іш. Аяқ деген яғни ыдысы. Иә. Тағы да мінезге байланысты, тәрбиеге байланысты айтқан сөзі. Шеше тұрып қызы сөйлегеннен без дейді. Қонақ аз отырып көп сынайды дейді. Сонда келіп жаңағы қыз қарауға келді ғой енді. Қарайды. Ана шешесінен бұрын сумаңдап сөйлеп отырса, қой айналайын, осы тойғанымызбен қайтайық деп қайтып кетеді де. Елден сұрастыруға болады, мысалы, бұның енді екінші нұсқасы. Шариғатымыздың мынау қамқорлыққа толылығы сонша адамзат боласың деген. Сіз болашақ қызыңызды беретін жер туралы, күйеу балаңыз туралы елден сұрастыруыңыз керек екен. Бұл кәдімгі жазылған заң. Хадис, арнайы хадис бар. Сонда сіз депті оның дос жаранынан, таныстарынан сұрайсыз, бұл не қылған жігіт? Өзі бұлардың әкешесі қандай? Өздерінде бір ши шығатындай бірдеңе жоқ па? Деп. Депті ол аз десеңіз, көршісінен барып сұрайсыз. Бұл өсек сұрауға жатпайды. Бұл ғайбатқа жатпайды. Бұл кәдімгі. Сіз асылыңызды бергелі отырсыз ғой біреудің қолына. Жақытыңызды бергелі отырсыз. Сондықтан сізге Алла Тағалам осындай кең жаңағы құқық беріп қойған. Мен ары қарай әрине әркім өзінің былай ішкі түйсігі дейді ғой. Иә. Жинаған тәжірибесіне қарап, былай қарап, қыздың жүріс-тұрысына. Сол кезде жаңа әжелеріміздің тура осы сұрақты мен де қойдым ғой арайлым. Енді бізде сол кезде не болдық қой журналист. Сонда қалай таңдаушы едіңіздер қызды десе, бірінші барғанда шай құйғыздырамыз дейді, жайлап білдірмей. Сонда анау ыдыс-аяқ сатырлатпай ма? Жұлқынып не қылмай ма, қимылдамай ма, отырғанда жаңа кішкентай кезінен ол бұл жаңа қыз тәрбиесі ғой. Былай екі аяқ бүйтіп сызылып, былай отыру, мына бүйтіп тарбаңдап жүгірмеу, талтайып отырмау, осының бәрін үйретеді де. Соны шай құйғанда мынандай самаурын мынандай биіктікте тұр ғой. Соны сіз кесені былай төмен ұстасаңыз, ана шорылдайды ғой. Әжелеріміз қатты тұрсатын. Енді қатты сөздер айтып тұрсатын, келесі жолы үйтпеуге тұрсасыз, сонда сіз ана шорылдатпай, ыдыс-ыдысқа шақ еткізбей, ұсынғанда оң қолыңызды, мына оң қолың өте қадірлі істер атқарылатын қол ғой, сол қол мен болмайды енді ол, сол қол төменгі аяқты жуған кезде пайдаланылады деген сияқты. Сонда жа кесені осылай алып, құйып болғаннан кейін жа оң қолыңызбен осылай әдеппен ұсынуыңыз керек. Осының бәріне қараймыз. Этикет десек те болады. Этикет. Иә, соның бәріне қараймыз дейді. А, мынау өзі тәрбиелі екен деп. Енді бұның мінезін білу керек қой, арайлым. Мен қызық деталь айтайын. Қазір ұмытылып кетті енді осы Ғалия, иә. Мысалы, ана қыз ұнап қалса дейді, бүйтіп айтамыз дейді, шай іш болған екен. Айналайын, басымды қарап жіберші деп. Сөйтіп орамал шешіп, бүйтіп алдына жата қалам дейді. Сон жаңа бүйтіп басты қарайды дейді. Сол кезде сондай. Сонда мен сұраймын ғой, не мінезін қараттыңыз десе, мынау адамның басын қарағанда деп мына қолы сатыр етсе оның мінезі жаман болған дейді. Ал егер майдай қып бүйтіп қараса дейді, оның мінезі жақсы болған дейді. Соның осының бәрін тезінен өткізіп маған бізге әжелеріміз айтқан дейді. Сөйтіп жаңа қызды таңдап деп шығып баратқанда анасына айтып кетемін дейді, қызың ұнады, мен құда жіберемін деп. Білдіңіз бе? Сон келіп баласын айтады, соның баласы бір топ өзінің әкесі ма немесе ағаларымен келіп құда түсіп қайтады екен. Осындай. Жаңа айтып кеттіңіз ғой, қазақтың қызына тән этикеттің басы, иә. Жалпы қазақтың қызына тән тәрбиесіне оның киім киісі, сөйлеуі, иә, жүріп тұру мәдениеті кірген. Алып қосарыңыз бар ма осы тақырыпқа? Енді бұл жерде алып қосар әрине, мынау не дейді ғой? Адамның көркі шүберек дейді ғой. Сонда мынау не үшін қос етек киген? Не үшін дейміз? Ол тек қана матаның көптігінен болмаса, бір матаның үстіне бір матаны жапсырғаннан емес, етегін жел ғана көтерген деген сөз бар. Етегін. Сонда анау жел көтерген кезде, адам отырған кезде, жаңағы сенің бүкіл аяқ жағыңды, бүкіл сирағыңды, бүкіл нәрсенің бәрін көрсетуге тиіс емес нәрсенің бәрін тек қана бір көйлектің етегі атқарады екен. Одан кейін барып, мысалы, неге бұрым қадірлі, қасиетті болған? Біріншіден, мынау адамның, әсіресе мынау қыз баланың шашы антенна дейді. Мынау ғарыштан тек қана қуаттар тартады екен. Егер қалай болса солай жүрсең, мысалы, онда жаңағы жаман қуат тартады да, жаңағыны егер бұрымыңды өріп қоятын болсаң,
Onda жаңа жаман қуаттың бар бұрымның арасына кеп тіреледі екенде, кешке таман жайып жіберіп, тарап жібергенде бәрі қара жердің қойнына өтіп кетеді екен қонар болып. Ал енді содан кейін мынау шолпының қадір қасиеті. Бізде мынау көзден бір-бір ұшқан дүниенің біреуі ғой. Ол шолпының өзі жаңағы өзің айтып отырған қыздың аяқ алысында шолпының сылдыры қатар жүреді екен. Жаңағы сонда шолпының сылдырына, болмаса шақырлағанына, болмаса жаңағының сыңғырына бола жаңағы қыздың мінез құлқын түгел анықтауға, айқындауға болады екен. Мінекей киім тұрмақ, тіпті мынау шаштың өзінің соншалықты қажеттігі. Неге ол қос бұрым болған? Қос бұрым мына қос аяқтың, аяқ алыстың өзінің барлық жаңағы этикетін, эстетикалық мәнін бәрін тек қана жаңағы шолпының үнімен. Сындырымен ғана. Иә. Мына барометр сияқты ғой. Мінекей. Соның бәрін енді оны айта берсек әрине мынау неге ол жаңағыдай бес бет киген, неге ол осылай болған, мұның бәрі өз алдына бір-бір тақырып. Әрине бізде мысалы бір ғажабы, мен енді өзім былай байыптап тереңіне қарай бойласақ, исламның қазақтың жеріне келгеннен бұрын қазақтар исламның қағидасыменен өмір сүрген екен. Исламға қазақтың топырағы дайын болған, психологиясы дайын болған. Көрдіңіз бе? Сонда мысалы жаңағы құрбым замандасым айтып отыр ғой, мынау шариғатқа байланысты, шариғаттың шарттарымен астасып жатыр деп. Соның бәрі қазақтың салт дәстүрімен кәдімгі құстың қос қанатындай қатарласа жүреді. Сондықтан мынау бізде бұның бәрі бір тереңінен толғанатын дүние. Бізде мысалы осы қазіргі мына ұстанымның бәрі мынау мұсылман қыздарына тән. Біздің бүкіл ата бабамыздың арғы терең тамырынан бойына жайылған дүние. Кейіндеу жаңағы әлгі өздерің айтып жүрсіңдер француздың жаңағы этикеті деп, ол енді жаңағы қара сирақты көрсеткеннен біздің ұтарымыз шамалы болды. Одан тек қана біздің қанымыз тұщы, көз тиеді, тіл тиеді, бедеулікпенен жаңағы белсіздік қана біздің жеткен жеріміз. Қалғанының бәрі біз жамылғаннан, жаңағы өзіміздің салтымызды сақтағаннан ешқашан қор болғамыз жоқ. Түсінікті апа, сөзіңіз аузыңызда. Нұрлытай апа, сізбен жалғастырсақ, жалпы қыздың жаңағы тәрбиесі, оларға деген өсиетті айтып жатырмыз ғой, соның бәрі бекер емес қой, оның шын мәнісінде ар жағында оны үлкен өмірге, жаңағы өзінің баратын үйіне психологиялық тұрғыда дайындау тұр, иә. Себебі жаңағы барған жеріңді бақытты қыл деп жатады ғой, бірақ ол қыз өзі рухты, өзі бақытты болып сол үйден өсу керек қой, иә, барған жерін бірінші бақытты қылу үшін. Осы тұрғыда айтып кетсеңіз. Дұрыс. Арайлым, ана әр нәрсе адамның ниетіне байланысты ғой, амалдар ниетке қарай бағаланады. Сол қыз баланы анасы ауыл молдасынан оқытып, содан кейін өзі тәрбиелеп, бұл бүкіл жеңгелері қатысады бұл тәрбиесіне. Сонда бірінші кезекте үйрететіндері, барған жеріңе жақсы ниетпен бар, бақытты етем деп бар, сол бақытты ету қызметім арқылы ары қарай шіркін ай жәннатқа кірсем екен деп бар, мен бақытты қылсын, мен бақытты болам деп, ондай тек бір өзімшілдікпен барма деп кішкентай кезінен құлағына құяды екен. Ана рөлі туралы біз көп айтамыз, иә, қыздың тәрбиесіндегі. Енді біздің көбінесе айтпай жүрген тақырыбымыз қыз тәрбиесіндегі жеңге рөлі. Бұл қазақ даласында өте керемет жоғары деңгейде болған. Мысалы қыз анасымен де сырласады, сырын жасырмайды. Бұл бұзылу қай уақытта болады? Сыр жасырса, немесе әкешесінің қолы тимей бала тәрбиесіне, өзімен өзін жаңағы компьютердің алдына отырғызып тастаса, бітті, ол басқа нәрсемен сырласып кетеді де, ана компьютер арқылы, интернет арқылы. Мына жақтағы анасы айдалада қалады. Ал ол кезде қалай болған? Анасымен де сырласады, әсіресе сүйікті жеңгесімен сырласады, бүкіл сырын айтады.
Оған жеңгесі шын жүрегімен пайдалы ақылын айтады. Оның сырын елге шашпайды. Қисық кеткен жерін түзеп отырады. Еркежан, аяулым, арайлым, осылай-осылай. Ат қоятта, ат тергеу дейді ғой енді бұны қазақ. Сөйтіп айтады, сен мына жерді бүйтіп істедің, бұлай олай болмайды. Ертең барған жеріңде солай істесең, сені көргенсіздің қызы деп айтуы мүмкін. Бұдан асқан ата анаңа тіл тигізу жоқ осы сөзден артық. Сондықтан сен ана жерін былай істе, мына жерін былай істе деп жаңа жеңгесі тәрбиесіне қатты белсенді араласатын болған және қызға бір нәрсе болып қалса, егер Құдай бетін аулақ болсын, бірінші жеңгеден сұралатын болған. Сондықтан жеңге байқыс жанын шүберекке түйіп, ана қыз өзінің құтты орнына қонғанша кәдімгі соның туған екінші анасындай болып жүрген ғой. Түсінікті. Жаңағы қазақтың салт-дәстүрін зерттеп жүрген этнограф Зейнеп Ахметова апамыз айтқан екен, жастардан бір нәрсе талап етуден бұрын оларға үлкендердің өзі алдымен үйретуі керек дейді. Шынында да отбасында бір жылулық көрмеген, жаңағы бақыттың дәмін татпаған қарагөз қыздардан біз шынымен де не талап ете аламыз? Сондықтан оларды қалай өсіру керек, қандай мейіріммен, қандай қалай мәпелеу керек деген сияқты сұраққа жауап берсеңіз. Бұл енді мәпелеген жақсы, мәпелеген. Соның арасында қазақта икақ сөзбен тәрбиелеген. Тәйт болмайды. Жақсы, жақсы болады, жаман болады деп қана тәрбиелеген. Оны кәдімгідей бір нотация оқып, лекция оқып тәрбиелемеген. Мысалы, сонда мынау қас пен қабақ пенен. Мынау ымды білмеген дымды білмейді дейді ғой. Сонда мынау барған жерінде енесінің де қас қабағына қараған деген сөз бар ғой қазақта. Енесінің де жарының да айналасындағылардың бәрінің қас қабағына қарап өсуі сол мынау қыздың отбасында алған тәрбиесіне байланысты. Бұл жерде айқай аттан жүрмейді. Айқай аттанға жаңағы бір екі реттен кейін адамның құлағы үйреніп еті өліп кетеді. Сондықтан бұл жерде өте нәзік жандыларға нәзік қана бір тәрбие беріледі та, одан кейін қалғанның бар мынау негізінде біздің бір айтып жүргеніміз бар. Қызға анасы шай қоюды ғана үйрету керек. Ал шай құюды енесі үйретуге міндетті. Оның мәнісі не? Міне, көрдіңіз ба? Өйткені қызды туғаннан бастап сен әйел етіп тәрбиелемейсің ғой. Бірақ әйелдікке бейім етесің. Ал бірақ сен ол қызың. Мысалы, біреуіне батылың барса, біреуіне батылың бармайды. Көңіл қалып қалама дейсің. Болмаса ертең бұл да енді осы қандай қиындық болса да төзеді ғой. Сәл болса да мынау оң жақта кішкентай болса да еркелесінші дейсің. Азғынғы қонақ дейді ғой. Иә, сонда бірақ мына кейде оны атана еркелеткенде оны түсінетін қыз бар да, оны есерлікпен шатастыратын қыз бар. Осы балансты қалай ұстау керек енді? Осы балансты ұстау үшін бұл жерде ең бірінші оның мынау қыз баланың тәрбиесі дегенде оларменен жан жүрегіңменен сырласуын керек. Жан жүрегіңмен еш нәрсені жауырды жаба тоқымау керек. Әр нәрсені өзің атымен айту керек. Одан кейін жаңа жақсы мен жаман, арам мен адал, обал мен сауап. Осының ара жігін ғана ажырату керек. Содан кейін жаңа бір Нұрекенің сөзінің жаңағы жалғасы дейік. Мынау барған жерінде дедік қой. Бір тағы бір қазақтың бір әдемі дәстүрі ат қою. Ат қою емес, ат тергеу. Ат тергеу. Мысалы, сіз қайныңызға мырза бала дедіңіз. Тетелес дедіңіз. Болмаса кенжем дедіңіз. Ал енді қайнағаларыңа тағы да сол өзінің қас қал қадіріне байланысты. Соның бүкіл біріншіден бойындағы қадір қасиетін түйіндеп бересіз бүкіл елге. Екіншіден бұл субординация дейді. Егер сіз мысалы қайныңызға мырза жігіт десең, ол ертең сенің бетіңе тіке қарай алмайды. Ешқашан сенің сөзіңді екетпейді. Оны сенің бетіңнен алмақ түгіл, бетіңе тік қарай алмайды. Сондықтан не дейді ғой?
қалай сәлем берсең, солай жауап аласың дейді ғой. Сол сияқты бұл бір жер, бір бірден бір біздің салтымыздың бір әдемі саласы еді. Міне осыны барғаннан кейін ананы тоқпақтай етіп, жаңа кетпекте етіп атын айтаймыз ғой. Иә, ана қазір бұл орындалмай жүрген. Иә, бәленше ана әуел атын айтады да бәленше қайнағам дейді. Болмаса әй дейді да ана баланың атын айтады қайнысының. А ол бірте арасында бір суықтық пайда болады. Сондықтан бұл өте бір нәзік қылы, нәзік қылы. Соны өте сақтау керек. Енді сақтай алмасақ, соны үзілген жерден жалғау керек. Қыздарымызға осы тұста қандай кеңес бересіз? Қандай аттар мысалға белгілі ат тергеуде айтып кетсеңіз, ат тергеуде қандай аттар көбіне қойылып жатады? Қайнысына, қайны сіңілісіне деген сияқты. Бұл жерде білмей жүрген шығар мүмкін қыздарымыз. Не деп атау керек? Бұл жерде мысалы, егер өзінің несі болса, егер қайын сіңілісі болса, ақылдас деп айтады. Ақылдас. Міне, ақылдас. Бір нәрсені шетке шығармай, жаңағы ең жақын етіп қайын сіңілісіменен, өйткені қайын сіңілісі сол үйдің жай жағдайын біледі ғой. Сонда онымен ақылдаса қояды. Болмаса, жаңағы егер күйеуінен кіші болса, оны тетелестейді. Тетелестейді, оның еркелеуге, еркелетуге құқығы бар деген сөз. Болмаса, мырза аға дейді. Мырза аға дегеннен кейін сен тасырлап бір жаман сөз айтып көр қайнағасына. Мысалы, егер оның туыстық жақындығы, мен өзім білем, кейіннен түсіндік, бөлі жәке, бөлі жәке дейді. Бұл бөлі жәкесіне. Сөйтсе, олардың ар жағында аналары бір елдің қызы екен. Сонда ананы бөлесін, ішіне жәкені қосады. Сонда анау бөлі жәке болады. Арғы туыстығын да сақтайды, мына туыстығын да сақтайды. Бұл жерде өте үлкен бір мәні бар. Мұның әрине мен бір еңбегімде тізіп жаздым. Оны енді қазір тізіп айту, уақытты алу. Иә, оның кейін анау адам баласының өзінің мынау жаңадан туысқан туысының қадір қасиетін білу керекші. Және сол қадір қасиетін ары қарай таныту керек. Жаңағыны одан сайын асыру керек. Сонда ана адам өзі жаман әдеті болса, жаман қылығы болса, бір жаман бір қасиеттері болса, соның өзінен арылуына мүмкіндік алады. Соның бәрін бір атауға сыйғызған. Бір атауға сыйғызған. Ондай тапқырлық жетпей жатса не істейміз? Жетпей жатса, онда тәрбиенің жетпей қалғаны. Одан кейін барып, мысалы, біз енді жаңағы өзімізде қыз тәрбиелеп отырмыз. Сонда дүниеге келгеннен бастап жаңағы бейімдеуіміз керек та. Оның басқа елдің адам екенін сәл пәл болса да есіне түсіріп, мына 5 жасқа келгеннен кейін мынау сырғалы қыз деп отырсың ғой. Мынау сырғаны, сырға тағу бар да, сырға салу бар. Сырға тағу деген қыздың сүннеті дейді. Ұл балаға сүндетке отырғызады ғой. Сол сияқты қыздың сүннеті дейді. От содан бастап қыз кәдімгідей ересек дәрежеге қарай өтеді. Содан бастап бүкіл тәлім тәрбиені, ертең оның бір жұрттың күтіп отырғаны, ол жұрттың жағдай жайы осылай екенін, соның бәрін былай түсіндіру керек та. Сонда барып ол бірте-бірте психологиялық жағынан дайын болады та, тұрмысқа шығуға да дайын болады. Ал біз қыз баланы соңғы кезде қалай өсіріп атырмыз? Оқы. Оқы. Дыңдай маман болады. Дыңдай маман болады. Мықты. Сонда ол өзі табыс табатын болса, өзі қызметі болатын болса, а көке ол біреуге күнін қаратып, мысалы неге біздің мына бәленбай мың деген саннан асып кеткен миллионға жақындаған қыздарымыз неге қосақсыз жүр, неге жұбын таппай жүр? Демек бірінші кезекте қыз балаға оның отбасылық міне осыны бере алмағандығымыздың кесірінен. Одан кейін барып жаңағы өзі ақша тапқан қыз, өзі қызмет жасаған қыз өргөдөлүү болуп өседі. Өргөдөлүү болғаннан кейін оның көкірегін төмендету өте қиын болады. Міне осы мәселе бізде әрине жетістік, қыздарымыз деген оқыған, тоқыған деген сияқты. Мысалы тұрмысқа беріп атқан кезде ата-анасының ең бірінші айтатын дәріп дегендегі сықпыты қызымыз
оқыған, тоқыған. Дипломы бар. Иә, үш оқу бітірген, мінеки, осындай да мындай деген сияқты ең бірінші соны міндеттейді да. Сондықтан енді бұл жерде оны оқытсаң, ол не үшін оқиды? Мына отының басында бала-шағасына жаңағы жары менен қатар ilim, bilim beruge mümkündük alıp uşu. Ya, ol əsir etedi qoy, balanın tərbiyesinde. Ol, misalı, ya, sonun bari en basit nərse, ol endi jana jan saqtau, jan bağı uşun dep oqıtsaq, onda biz tağı da ülken qatelik görünamız. Demek, bilimde alu kerek, bırak onu köbine tərbiyege jumsau kerek, deyisi ola, aqşa tabudan bari. Elbette, ötkeni, jañağı azamatın menen qatar bir taqırıpta misalı söyley salatınday. Bir jolda jüreletinday, onun isin koldau üçün de, mına özünün bala şağandı korgau üçün de, senin sol zamanga layık bilimin bolu kerek. Bolu kerek. Tüsünükti. Kız balanı bolaşaq jarının tiregi retinde, köz kuanışı retinde tärbiyelew kerek dep jatamız, ya? Kanday naqtı ösiyettir osı tüsta aytılu kerek kız balağa? Onun bolaşaq jarının köngülün tabu üçün, sol adamın tiregi bolu üçün, kız neni bilu kerek, ol tırmızğa şığatın kızdın kulağına neni sıngıruğumuz kerek apa? Bağınan beri aytıq qoy arayılım. Birinci kezekte jañağı imandılık tärbiyesin bergenden keyin, kalğan tärbiye özi sala-salasına jata qalat da, bul bükül nege imandılık közmen qaraған adam keşirimşil boladı, tüsinigi mol boladı, özümşildik degenni mümkündiginşe azaytadı. Bizim kazirgende jañağı айтып атқанымыздай ажырасудың көп болатын себебі өзімшіліктің көптігінен, жаңағы ғалекең айтқандай, мен өзім тауып отырмын, өзім пәлен ешкімге мұқтаж емеспін деген сияқты. Осының бәрі кімде иман болса көкірегінде, бұл болмайды. Сонда яғни бірінші кезекте бағанағы айтқанымыздай имандылық тәрбиесінен бастауымыз керек. Содан кейін барып тұрмыстық тәрбиеге дайындауымыз керек. Себебі қалай тартсаңыз да, былай бұрсаңыз да, қыз деген ол болашақ ана. Және отбасының от анасы. Білдіңіз бе? Бұл ең бірінші рөлі. Ол одан кейін бар бұл экономист, одан кейін бар бұл ол 10-шы орында бір сондай бір мұғалім деген сияқты. Бірінші кезекте ол жар, ана. Білдіңіз бе? Сондықтан осы рөлдерін оған түсіндірген кезде, содан кейін келін. Қандай келін болады? Одан егер ол мықты келін болса, бүкіл ауылға ертең сыйлы анаға айналады. Bu jürde tərbiyenin mınanday məsələsi tuğundaydı. Sonda otbasılıq tərbiyeni bir berib alu kerek, imandılıq tırğısında. Sodan keyin barıp otbasın ustauğa dayın bolğan kezde, soğan qatarlastırıp, qoğanmen qalay aralasu kerek. Bul müldem kadınkı odan da biyik tərbiye. Sebebi biz qalasaq da qalamasaq da kenges hükümetinden beri qaray əyelder qoğanın belsendi müşeleri. Olar jumis deydi, olar aylık tabat degen siyaqtı. Sütüp jürüp, misal özümüzde sütüp koyandı. 8 saat jumisimiz deymiz, jağı sumkalarımız kötürüp, tamaqtarımız kötürüp üyge gelemiz. Sönünge tamaq isteymiz, sönünge balağa qaraymız, sön tangırdan qaytan şapqılap. Osının bärin qalay üylestirip, jäne şarjamoğa bolat, jäne boy gözdükke, depresiyaga tüspeuge bolat. Osının bäri jağı balada, qarşaday kezinde üyretiledi da. Yağni seme, otbasılıq tärbiye bir. Оған параллель түрде әлеуметтік тәрбие, қоғамға тәрбиелеу. Сен елде ертең елмен араласасың. Ал сол кезде ана әжелеріміз кішкентай кезінде олар жұмыс деген жоқ, бірақ олар ауылдың тұтқалары болды. Бүкіл ауылды басқарған әжелеріміз болды. Жоқ, аталардан кейінгі дәрежеде әйелдерді басқарды, келіндерді басқарды, білдіңіз бе? Осының бәрі жатқан ғылым, жатқан педагогика. Кішкентай қаршадайынан соны жаңағы бойларына сіңірді. Осы жерде мысалы жаңағы қыз-келіншектердің бәрі оқыды, тоқыды дедік қой, үлкен қызмет істеді дей тұрғанмен де бір данышпан айтқан екен, отыңның басынан таппаған бақытты бүкіл әлемді араласаң да таба алмайсың деген екен. Ал енді отбасын құрдың ба, сонда егер қазаның асусыз қалса, ошағың жағусыз қалса, балаң бағусыз қалса, үйің жиюсыз қалса, онда сенің дырдай болғаныңнан не пайда? Өйткені сенің бар бақытың отыңның басында. Жаңа азаматтың тірегі болу деп атсыз ғой. Азаматқа тірек болып қажеті жоқ, азаматтың тілегі болу керек. Отының басының, азаматының тілекшісі болу керек. Мысалы,
ер азығы мен бөр азығы жолда дейді. Ер азамат зөңгіп алты қарыс болып, елдің арасында жүріп, біреуге ақыл айтып, біреудің жөнін жөндеп, біреудің ісін түзеп, сөйтіп үйінен жаңағы есіктен аттағанда, ол үңгірге кіргендей болмау керек. Сол кезде бұл әйелдің тілегі деген сол. Ол қанша азаматымен келсе де, қонағымен келсе де, соның бәрін жаңағы ешқандай жақсы әйелдің ішінде бесігімен бала жатады дейді ғой. Сондықтан сыртқа сырын білдірмей, жаңағы дұшпанға сырын алғызбай, жаңағы азаматын азаматтың орнында сақтай алса, тірек болу деген сол. Ал енді азаматтың азаматтығын сақтау не? Ұл таппайтын қатын жоқ, тұрарын айт дейді. Бұл таппайтын еркек жоқ, құрарын айт дейді. Бәрі қазақтың дана сөзінде жазылған ғой. Сонда жаңағы керемет, мықты азаматтардың өзі, егер отының басында береке болмаса, оның құны бес тиын болып қалады. Сондықтан енді азаматты сақтау деген, тірек болу деген, ең бірінші тілек болу деген сөз. Оның тірекшісі болу, соның жарты, көлеңкесі болу. Сонда ол көлеңке болғаннан әйелдің жаңағы бағасы түсіп қалмайды. Керісінше мәртебесі өседі. Мәртебесі оның азаматы. Азаматын атқа қонғызған, атқа қонғыза алған әйел ғана дәрежелі деп есептелінеді. Дәстүрдің озығы бар, тозығы бар деп жатады, иә? Салтымыздың бір сарқыншағы осы қыздың жасауы. Қыз жасауына бұрын енді кәдімгідей мән берілген, қыздың жасауын жастайынан жинаған деп жатады, иә? Қазір заман өзгерді, біраз нәрсе өзгерді. Бірақ сонда да болса осы қыздың жасауындағы ар жағында тұрған бір мән, мағына туралы айта кетсеңіздер. Соның негізін. Нұрлытай апа. Мен енді қысқа ғана айтайын, сен бұл этнограф. Иә. Мақал бар қазақта. Қызға 6 жасынан жинасаң асады дейді. 7 жасынан жинасаң жетеді дейді. Яғни қызға жасауды кішкентай кезінен. Және бір қызығы өз қолымен жасатқан көрсін. Тоқтады, оюды, салғызады, текемет басқызады, соның бәріне қатыстырып. Кейін ана төркінінде, барған жерінде сол дүниелерді ардақтап ұстайтын болады. Себебі өзінің алақанның табы бар да, мысалы. Ары қарай сіз жалғастырсаңыз. Мен де жаңағы мақал ол ежелден бар және ол өзектілігін ешқашан жоймайтұғын өсиет деп айтуға болады. Біріншіден жаңа қызға жасауды жасай бастаудың өзі оның ертең сен өзіңнің отауың болады, өзіңнің отаның болады. Мынау әзіргі мынау уақытша жұртың. Сен нағыз жұртыңа дайындық жасауын керек деген, соның өзінен қыз баланың өзі бір үлгі өнеге алады. Өзін былайынша айтқанда санасын соған қарай баулиды. Иә. Иә. Сондықтан бұл жерде енді әртүрлі жасау болған ғой. Мысалы, мен қазір аты жөні есіме түспей отыр. Арқаның бір атақты байы, кіші жүздің бір мықты белгілі адамының қызына құда жіберді екен. Сонда жаушы жібертікенде, енді бұл қызының қалың малына не сұрайды деген ғой. Содан енді жағдайын біліңдер, енді қалай баруымыз керек, қалай келуіміз керек, байдалы батыр деген болу керек. Сол қазір, дәл қазір тілме оралмай тұр. Белгілі, бұл Машқұр Жүсіптің еңбектерінде белгіленген нәрсе. Сол жаңағы кісі жалғыз қызы бар екен. Қызымның қалың малы 500 жылқы депті. Сөйткендегі қыздың сәукелесін беріп жүрген. Көрдіңіз бе? Оның сыры неде сонда? Оның сыры бір сәукеленің өзі мына қыздың құндылығы сонша, қыздың жасауының мықтылығы сонша. Мұның жаңағы бардың барлығын білдіретұғын, жаңа талғамын, танымын, тегін, арғы жағын бәрін бір ғана затпен білдірген қыздың сәукелесін беріп жетті.
мен қызымды малға бағаламаймын, қызыма қалың мал сұрамаймын депті. Маған тек қана осы сәукеленің құнын берсін, бұл сәукеленің құны 500 жылқы. Көрдіңіз ба? Ал енді ары қарай одан кейін не айтуға болады? Сонда мінекей соншалықты қыз баланы қадірлеу, қастерлеу, әспеттеу, енді дәрежесін көтеру, барған жерінде жаңағы балдай батып судайсың дейді ғой. Сол келген жерінде де оның жүзі жарқын болуы, оның бәрі төркініне байланысты. Төркінде не көрсе, төркінде қандай қолпаш көрсе, қандай қошамет көрсе, соны жалғастырып, ары қарай келген жерінде де сол дәрежесін сақтап қалады. Міне жасаудың қадір қасиеті осылай ғана. Осы жерде мен бір деталь қосып кетейін. Сол неде Парасат журналында жұмыс істеп жүрген кезімде Дәркембай Шоқбарұлы деген өте мықты қолөнер шебері кісіменен сұхбат жүргіздім. Сол кісі не Мәймөңке деген нені көрсетті маған. Жаңағы белдік, ол кезде қазақтың белдігі деген жалпақ болған, одан кейін күмістен жаңағы құйып бүйтіп бедер қып жасаған және оймыш қып жасаған ғой. Соны маған түсіндіріп отыр. Мына оймышты дейді, ойлап тапқан кісі бай мөңке деген кісі дейді. Ол кісі қызын ұзатыпты дейді. Әр түрлі әшекелер дайындаған жаңағы айтып отқанымыздай. Кішкентай кезінен соны айтыпты, енді елдің бәрі мынау үстінен барып бедер қып құятынды бәрі жасайды. Мен енді өзгеше жасағым келеді дейді жаңа ұстаға келіп, ауыл ұстасына. Сен осыны ойланшы. Бір ойымшытып былайша айтқанда ойып жіберіп жасайсың ба, құятындай сондай істе дейді. Содан бұл жаңа ұста қалады, ойланады не істесем екен деп. Содан бірінші қалып жасайды. Қалып жаңағы шұңқыр сияқты соған жаңа нені күмісті құяды ертіп, содан сөйтіп жасайтындай енді былайша айтқанда. Ерекше әдіс ойлап тапқан. Сон ертеңіне Баймөңке келеді, соны көрсетеді, мінекей қалып жасадым осындай деп. Жақсы, бұл елде жоқ дүние болатын болды. Енді былайша айтқан жарыс қой енді. Негізі сұрап жақсы нәрсе емес, бірақ енді кейде болған осындай нәрсе, жарыс болған. Сөйтіп сол құралдың аты Баймөңке деп атаған екен. Сон жаңа Дәркембай аға айтады, уақыт өте келе дыбыстық өзгеріске ұшырап Мәймөңке болып кетіпті дейді. Бұл кісі және сөздің этимологиялық шығу тегінде зерттеген кісі еді. Сол тұрғыда да айтып отыр да маған. Сөйтіп бұл құралдың аты Мәймөңке атанды дейді. Енді бұл сөздің өті кейін былай өзгере келіп Мәймөңке деген мінездегі Мәймөңкелікке де кетіп қалды дейді да. Осындай бір нәрсені қыз жасауына байланысты айтайын деп. Ендеше бағдарламаға берілген уақыт та таяп қалған екен. Жалпы ұзатылатын қызға айтылатын насихат ретінде әр қайсыңыздың аузыңыздан бір-бір қорытынды сөз естісек апа, сонымен бағдарламамызды аяқтасақ. Енді қыздың бағы барған жерінде гүлдейді деген бір-ақ ауыз сөз бар ғой. Сондықтан бұл әр қыздың теңін тапқаны, әр қыздың өсіп өніп көгеріп көктегені біздің ұлтымыздың пайдасы. Ұлтыңды сақтайым десең қызыңды сақта деген даналық сөз осыдан қалған ғой. Сондықтан енді ел болып, халық болып, мынау азаматтардың құлағына алтын сырға, мынау кейде қыздарымызды бір әшейін ғана бір ойнап күліп қана орнына отырғыза салатын, болмаса жайына жібере салатын нәрсе деп қана қарайтын үрдіс өкінішке орай күн өткен сайын дамып бара жатыр. Бұл жаман мағынасында дамып бара жатқан. Ал енді мысалы бізде бағанан бері қыз тәрбиесін айтып отырмыз ғой. Осы қыз тәрбиесімен қатар ұл тәрбиесі. Сен үйдің анасы болсаң, сен бір ұрулы елдің атасысың деп сондай қатар тәрбиелеген жағдайда ғана біздің қыздарымыз сол бақыты ашылып барған жерінде барқадар шегеді. Сондықтан жартаңдаудан қателеспеңдерші, қарагөз қарғаларым, ақкөкелерім дейін мен. Сондықтан сол теңін тапса дейді ғой, теңін тапса және сол өзінің бір кісілік бағасын сақтаса қыздарымыз,
Onda bizde mınau oyran bolgan uşaktın bası, ajırasqan, jazıksızdan jazıksız balanı tiri jetmeткендер азаяр еді. Сондықтан оң ойына ойланып, жүз толғанып, айналайын қыздар, кімге бара жатқаныңды, қайда бара жатқаныңды бәрін байыптап, екі шоқып бір қарап дейді ғой. Әбден түгелінен осы аттайтын адымыңды, нық басатын қадамыңды айқындап алмай, шешімге келмеңдерші. Рахмет апа. Сіздің алып қасаңыз. Арайлым жалпы мына қыз баласы бөтен жерге ұзатылып барғаннан кейін тез сіңісіп кетуі расында жаңағы ниетінен байланысты ғой. Егер ол 17-18 жасында, 19 жасында ұзатылып кеткен болса, әке шешеме қызмет ете алмадым ау деп өкінудің түкке керек жоқ екен да. Себебі атасы мен енесіне керемет алғыс аларлықтай қызмет жасаса, ол кісілер айналайын өркенің өссін. Сені тапқан анаңнан, сені тәрбиелеген әкеңнен Алла разы болсын десе, сол ата анасына қызмет еткен болып шығады екен. Яғни, былайша айтқанда, бір оқпен екі қоянды атып алу дейміз бе? Сонда болып шығады екен де. Әрі ата енесінен көңілінен шығып отыр. Әрі ана төркінінде жатқан анасымен әкесіне де қызмет етіп жатыр. Мен қыздарымыздың тектілігін зеттілігімен дәлелдейді. Иә, иә, дұрыс, дұрыс, дұрыс айтасың. Өте дұрыс. Сол біздің қыздарымыз сондай кішкентай кезімізде сол әжелеріміз айтатын көрген сөздің қызы ай деген ең ауыр қарғыс сөз дейді да. Барған жерлеріңді осын естіртпеңдер бізге деп сөйтіп ұзатылып баратқан қызға сөйтіп айтатын. Мен де сол қыздарымызға әке шешелеріңізге сондай сөз естіртпейтіндей ең бастысы күйеуіңмен, енеңмен, атаңмен, бүкіл қайын жұртыңмен бірге қол ұстасып, жәннатқа бірге кіретіндей амалдар жасайтындай өте салихалы келін болуларына мен тілектеспін. Демек, алдымыздағы, артымызда келе жатқан буынның тәрбиесіне қазір экранда отырған сіз бен біз тікелей жауапты екенімізді ұмытпайық. Осымен бағдарламамыз аяқталды. Келесі кездескенше.